Ей, адамда деген намыс болу керек. Мынау қазақтың ұлттық болмысын қайтадан ояту керек, рухымызды. Дұрыс айтасыз. Соны біліп жүріңдер. Ақсақал, осы сізден бір нәрсе сұрайыншы деп едім. Сұра. Осы қазақ болып тұрып орысша сөйлеген күнә ма, ақсақал? По-моему, күнә емес. А? А так сөйлеп жүр ғой. Е, на то пошло бар ғой, Әл Фарабидің өзі жеті тіл білген ғой. Қойшы. Ну, по-моему, күнә емес ол енді, шлей күнәға жатпайды енді. Енді походу көресің ғой. Е, ол енді мысалы бар ғой, мен саған айтайын да, короче, былай ғой, мысалы, енді мегаполис болдық қой біз. Арасында орысша қосып сөйлеу керек енді. Қойшы. Е, Алматы, Астана сияқты. Әйтпесе мегаполис ұстап қояды ғой, обидно болады да, е. Сондай ма? Че там, өзің қалай, уақытың бар ма? Нормально. Жоқ, по рюмку пропустим. Я не против. Да, пошли, базара нет, пошли.